Кәсіпкерлер фильмінің тұсаукесерінен кейін Ақан Сатаев бірден Қазақстан президенті жайлы картинаның 6-шы бөлімі «Елбасы жолы Астана» фильмін жарыққа шығарды. Өңірімізде бұл картина мемлекеттік қызметкерлерге арнайы көрсетілді. Бұл жолы президент рөлін актер Мұрат Ахманов сомдаған. Ал оның сырт келбетмен талмал голливудтық гример Марк Кулер айналысқан. Сондай-ақ фильмге Азат Ситметов, Асқар Ильясов, Жан Байжанов, Олег Лисынды елімізге талмал актерлар түскен. Таспа сюжеті 1994 жылы өрбейді. Мұнда Күсірі құлдырағаннан кейін еліміз тәуелсіздікке қол жеткізгені бейнеленген. Шығармада елорданың Алматыдан Астанаға көшуі, сол тұстағы қиындықтар, жаппай құрылыс пен мемлекет құрудағы ілгері істер суреттелген. Өте қызықты тартымды көркем фильм. Мынау елбасының Алматыдан Ақмолаға Астананы көшіру жайлы толық қандай қиыншылықтар болды, ол қиыншылықтарды елбасы қалай шеше білді, оқысының сол кездегі табандылығы, қажырлығы, жігерлігі жайында түсірілген. Бұл туынды сценарийін Әділбек Жақсыбеков және Тимур Жақсылықов жазған. Ал түсірілім былтырғы жылдың 90-сында басталып, 2018 жылы жазда аяқталды. Естеріңізге салайық, елордада «Елбасы жолы Астана» фильмінің алғашқы көрсетілімі болған. Орталық концерт залында өткен шараға президент Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі тікелей қатысты. Бүгінде фильм біздің өңірде ғана емес, бүкіл аймақта көрсетілуде. Аршат Сапарғали, Әділбек Смаликов, 77 News.